Сондай-ақ Қасым Жомарт Тоқаев Никол Пашинянды қабылдады. Кездесу барысында сауда экономикалық байланыстарды, соның ішінде Еуразиялық экономикалық одақ аясындағы ынтымақтастықты нығайтуға баса назар аударылып, Қазақстан мен Армения арасындағы қатынастардың даму перспективалары талқыланды. Мемлекет басшысы Армения премьер-министріне ілтипат білдіріп, екі жақты ынтымақтастықтың қарқынды дамып келе жатқанын атап өтті. В этом году мы отмечаем. Бил біздің дипломатиялық қатынастарымыздың орнағанына 30 жыл. Бұл өте маңызды дата. Екі ел арасындағы жоғары деңгейлердегі ашық саяси диалог жолға қойылған. Парламенттік мәдени-гуманитарлық байланыстарымыз дамып келеді. Очень рад, что Қазақстанмен арадағы қарым-қатынастарымыздың табысы дамып келе жатқанына қуаныштымын. Қазір Еуразиялық экономикалық одақ форматында экономикалық ынтымақтастық пен Еуразиялық экономикалық кеңістікті одан әрі дамыту мәселелерін талқылап жатырмыз.